мүмкіндік соңы достар менің каналыма тіркеліп лайк басып қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алдағы уақытта көптеген қызықты аудио әңгімелер шығаратын боламын. Бір кезде үй иесі бөлмеден шығып, жатып демалып алыңдар, енді сендерге ешкім тиіспейді деді. Теледидар тұрған үстел үстіне кілтті қойып, қыздар міне кілт деді. Өзі бізді әкелген аға жатқан бөлмеге кіріп кетті. Біз де құшақтасып жатып ұйықтап кетіппіз. Мені жұлқылап жатыр. Жүрегім дір ете шошып оянсам, Әлия екен. Бөтен жерде жатқанымды көріп, атып тұрдым. Кеттік деген құрбым кілтті алып, мысықтарша ақырын басып, есікке келіп, кілтпен бұрадық. Ол жерде бірнеше кілт бар еді. Біреуі сай келіп есік ашылды. Мен жынды қайта барып әлгі ағаға рахмет айтайық деп артқа қайтып, олар жатқан бөлмеге бардым. Кілт салғышынан сығалап қарасам, ол жерде 3 ер кісі ұйықтап жатыр екен. Шошып кеткен мен Әлияға сыбырлап, 3 екен олар дегенім сол екен, құрбым қаштық деді. Есігі ашық қала ма енді деп сұрап қоямын. Сыртқа шықсақ мұзырный салафан оралған картон тұр екен. Соны есікті жауып сыртынан тіреп, кілтті соның астына тыға салдық. Бізді біреу қуғандай зуылдап келеміз, артымызға қарай береміз. Көп қабатты үйлердің арасымен өтіп, тура ордабасы озера аялдамасынан бірақ шықтық. Маршрутымыз келіп, біздің пәтерге баратынға міндік. Бір-бірімізге қарап күліп қоямыз. Көзіміз жасаурап, үлкен бәледен құтылғандығымыз есімізде мәңгі сақталды. Аспанға қарап, Аллаға шүкіршілік айтып келеміз. Үйге келдік те киімімізді шешпестен ұйқыға кеттік. Бір кезде есік даусынан ояндым. Әлия да оянып жатыр екен. Келіп тұрған анашым екен. Екеуміз де қарғып тұрып, бір-бірімізге айтпаймыз деп келіскен едік. Бірақ анашымның даусын естіген кезде еріксіз көз жасымды төктім. Әлия да анашымды құшақтап алған. Жылай береміз. Анам қасына әкемнің әпкесін ертіп келген еді. Ол аң-таң тыныштық па деп қояды. Анам болса жүрегім бірдеңені сезді ғой деп қосылып жылап отыр. Болғанның бәрін түгел айтып бердік. Сөз арасында анашым саусыңдар ма дейді. Мен мама деп дауыс көтеріп қоямын. Сонымен ауылдан әкелген базарлығын ақшасын беріп, анам бар ақылын айтып ауылға кетті. Осы бір жағдай менің өмірімде үлкен сынақ болды десем де болады. Бір сәттік ашудың кесірі үлкен бәлеге душар ете жаздады. Алла бәрін көруші. Әлия да мен де оқуды бітіріп тұрмысқа шықтық. Әрине абыроймен шықтық. Бүгінде бала-шағалы болып, бір-бір үйдің түтінін түтетіп отырмыз. Қазір ойланамын, бізді үлкен бәле-жаладан Алла сақтады. Сол оқиға есіме түссе, әлі күнге дейін денем тітірген еді. Бізде түрлі мүмкіндік болды. Үйге қайтуға бір емес, 2 таксистке жолықтық. Бірақ тереңнен ойланбай, тек оңай жолды іздедік. Ашу дұшпан ақыл дос, ақылыңа ақыл қос деген осы болар. Бұл оқиғамды жазған себебім, мен сияқты қателікке ұрынып қалмаңыздар. Әсіресе жас кезінде көп нәрсені тереңінен ойланбайды екенбіз. Сол бір оқиға ішіме сыймай, осында жариялағанды жөн көрдім. Көп рахмет деп кейіпкер әңгімесін аяқтады.